Қазір солтүстік Қазақстанның дәл осы Қостанай облысымен шекаралас аумақтарында зиянкестерге қарсы шаралар қолға алынды. Мәселен, Ғабит Мүсірепов ауданында 61 мың гектар алқапты өңдеу жоспарланған. Қажетті мөлшерде препарат сатып алынды. Көрші өңірде зиянкестердің көбеюіне байланысты фитосанитариялық бақылауды күшейтілді. Арнайы сараптама кезінде шегірткелер табылған жоқ. Мамандардың айтуынша, облыста жағдай тұрақты. Мы отслеживаем эту ситуацию. Біз көршілес облыс шаруаларымен үнемі байланыстамыз. Ондағы жағдайды күнде біліп отырамыз. Шегірткенің бағытын бақылау маңызды. 2005-2006 жылдары бізде де осындай проблема болды. Тәжірибе бар.